Қайырлы күн табысты кәсіпкерлер. Іскер азамат тобына қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге бизнес бастау бойынша сертификатты қалай жүктеу керек екенін көрсететін боламын. Оның алдында сіздерге сайтқа қалай тіркелу керек екендігін және өзіңіздің статусыңызды қалай тексеру керек екендігін көрсеткен болатынмын. Енді міне бүгін сіздерге уәде еткенімдей сертификатты қалай жүктеу керек екендігін көрсететін боламын. Сертификат жүктеу үшін біз ең алдымен мынау еңбек kz сайтына кіреміз. Сайтқа кіру сілтемесін мен төменде видеоның төменгі жазбасында қалдыратын боламын. Мұның алдындағы видеоларды көрсеңіз, қалай тіркелуге болады, қалай кіруге болады, оның барлығын көрсеткенмін. Енді бүгін мен сертификатты жүктеуді көрсетемін. Сіз оқып болғаннан кейін сізге сертификат бөліміне басу қажет. Байқап отырсаңыз, бұл жерде грант, проверка, статус және сертификат деген сөздер, сертификат деген сөз, мынау осының астыңғы атау үшін сертификат дегенді басамыз. Сізде действительный сертификат бар, яғни жарамды сертификат бар дейді. 8.09.8.04 жарамды, яғни сертификат 3 жылға жарамды. Енді сертификатты жүктеу үшін біз батырманы басып, осы кабинетке кіреміз. Осы жерден өзіміздің пікірімізді қалдырамыз, яғни отзыв қалдырамыз. Комментарий жақсы жасалған. Сохранить деген батырманы басамыз. Енді міне осы жерде біздің сертификат скачать деп тұрады. Осының үстінен басып, мынау басу жүктеп алу батырмасын басамыз. Немесе мынау жерде печат дегенді бассаңыз, сразу жүктеп алсаңыз болады.